өз-өзіме келіп дегендей. Құдай қаласа, осы жақында баламды 40-нан шығарамыз, ұлымды, иә. Сол қазір анам келіп, анам қасымда. Сіздер білетін шығарсыздар, менің анам Астанада тұрады, бірақ осы мен босанғаннан кейін ол осында келіп, осы 1 ай болды менің қасымда, маған көмектесіп. Бірақ ол кетеді әрине 40-нан шығарғаннан кейін. Сондықтан қазір кішкентай бөпеме мамам қарап жатыр. Мен ойладым видео түсіріп көрсем деп, өйткені ұзақ жоғалып кеттім әрине. Сіздер де мені іздеп жатсыздар, енді іздеп жатқан шығарсыздар деген үміттемін. Сондықтан да бүгін менде ролевой ойын болмайды, жай ғана мына жерде кішкене бір заттар алғанмын, тапсырыс беріп, әртүрлі косметика, аксессуар, соларды шамалы көрсетіп, триггер жасап, және де мен ең бастысы ұмытпай тұрғанда менің каналымда 20 000 тіркелуші болды осы жақында. Мен өте қуаныштымын, ұзақ күттім, шын айтсам, осы 20 000-ның жиналғанын. Сол бүгін сол 20 000-ға да бір шамалы видео арнап, кішкене тойлап деген сияқты. Мынау алған заттарым өз-өзіме сыйлық ретінде 20 000 тіркелушіге. Бастап көрсете берсем, мынадай басқа тағатын ободок. Сіздер мүмкін байқаған шығарсыздар, мен жалпы жақсы көрем әртүрлі басқа тағатын бандана болсын, ободоктар болсын, және видеода да мен жиі басыма осындай бірдеңе тағып әйтеуір түсірем. Мынадай жасыл түсті нелерімен, тастарымен, өте әдемі меніңше. Енді алдыңғы видеоларда, келешек видеоларда осы ободокпен видео түсірем деген үміттемін. Әрине енді шамалы жиірек видео түсіріп шығаруға тырысамын, балам ұйықтап жатқанда деген сияқты. Бірақ әзірше ондай мүмкіншілік болмады, өйткені ұйқысы енді шамалы беспокойный дейді ғой, арасында оянып кетеді, былай терпеп отыру керек та манежде. Сондықтан да ондай мүмкіншілік болмады уақытта. Қазір енді анам қарап отырғасын, тез видео түсірейін деп, тез боянып, шашымды өтірік жинап, киініп, осындай видео түсірейін деген шешім қабылдадым. Сіздер үшін, мені ұмытып кетпес үшін. Әйтпесе сіздер ойлап қалуларыңыз мүмкін мен босанғасын, енді менде уақыт болмайды, болды, видео түсірмеймін, каналымды мен тастаймын деп. Жоқ, мен каналымды тастамайым, видеолар түсіруге тырысам әрине. Сондықтан да отписаться етпеңіздер. Мынадай 2, бұл да басқа, шашқа 2 повязка, біреуі қара, біреуі көк горошек. Және ішінде мынадай проволока бар. Қалай істесең, солай күйінше қалады. Осылайынан басқа тағып, осындай бантик жасап, осылай тағуға
келесі тағы да шашқа мынадай заколкалар. Мен бірақ әдетте заколка тақпайтын едім. Мынаны алып көрдім. Егер шашымды былай артқа жинағанда осылайынан мүмкін тағып қойсам. Біреу мынадай түсті, шамалы бір жасыл сияқты ма, ал мынау сары Dior деп жазылған. Әдемі сияқты меніңше. Мен әдетте шашым қысқа болғасын бұндай заколкамен жинай алмайсың, бірақ қазір мен шашымды шамалы өсіріп жүрмін. Білмеймін енді қашанға дейін шыдайтынымды шын айтсам. Осындай заколкалар. Жалпы бұл шашқа бітті. Келесі мынаны көрсете салайын. Туш. Менің ең сүйікті телескопик. Осы ұнайды маған. Осы мынадай кисточкасы. Кірпікті осы жақсы. Бояйды, ұзартады. Қатты болған жоқ. Және де сіздердің ұсыныстарыңызды орындауға тырысам. Мен білем, көптеген ұсыныстар, көптеген менде жалпы идеялар бар әлі түсірмеген мукбангтарды, ролевой ойындарды, психологты көп бұрыннан бері сұрап жүрген, әртүрлі сатушы, мейірімді ана деген сияқты ондай да видеолар түсірем әрине. Және мукбангтар. Өйткені мен білем сіздерге мукбанг жалпы ұнайды. Мынау матирующие салфетки. Бірақ маған енді қазір мүмкін шамалы қиынырақ болады ролевой ойындар түсіру. Оған өйткені көп дайындалу керек. Образды мысалға немесе айтатын сөздерді, ал менде қазір ондай уақытым онша жоқ, және де шабытым да шын айтсам жоқ. Ондай күшті ролевой ойындар түсіреді, ондай бір грубый болып, мысалға дөрекі сатушы немесе дөрекі визажист деген сияқты. Сондықтан да әзірше мүмкін мен осындай жай ғана әңгіме айту сіздермен осындай мүмкін триггерлар жасау әртүрлі заттармен, неразборчивый шепот, сондайлар, звуки рук. Осындай видеоларды мен түсіре алам қазір. Өйткені оларға ешқандай дайындықтың керегі жоқ. Алдын ала мысалға қашан менде уақыт болады, мысалға балам ұйықтап жатқанда тез осындай видео түсіріп тастауға болады. Немесе мукбанг, бірақ мукбангқа дайындалу керек әрине алдын ала. Сол жейтін тамағымды алып дегендей. Және де мен сіздердің ұсыныстарыңызды күтемін. Міндетті түрде бір жаңадан мүмкін басқаша бір видео түсіргенді қаласаңыздар, міндетті түрде жаза кетіңіздер. Қандай егер де сіздердің бір идеяларыңыз болса, осылай бір тез түсіруге болатын, ондай бір көп дайындықсыз деген сияқты, ондай образға кірмей
Oriflame'нан түгін мынау Catrice деген фирма. Мынадай ішінде қоңыр, қара қоңыр және ашық қоңыр, және де мынау шетінде кисточкасы бар және пинцетімен. Мынадай пинцеті. Мен алдында дәл осындай алғамын, бірақ басқа фирма, Oriflame'нан, қателеспесем, ол да дәл осындай түрі, мыналай осылай ашылады, ол да кисточкасымен, бірақ онда пинцет болмайтын, ал мынада пинцеті бар. Қаш жауып берейін ба сіздерге? Алдыда осындай идеяларым бар. Макияж, жалпы осындай косметологияға арналған қас жасау деген сияқты, массаж лица, спа-салон, осындай видеолар түсіргім келіп жатыр, шын айтсам. Жамандай дөрекі бір сатушы, жалпы дөрекі видео, шын айтсам, түсіргім келмейді, өйткені менде ондай дөрекі болу қиын сияқты ма, білмеймін. Сондықтан да егер сіздерге сондай видео ұнайды деген үміттемін. Қасыңызды бояп берейін. Осындай сіздерге мүмкін макияж жасап, қастарыңызды қиып, бояп, коррекция жасап, спа, салон, беттеріңізге уход жасап, әртүрлі осындай видео. Соңғы кезде мен қарайтыным да осындай жиі және түсірсем сондай видеолар. Өйткені кейде бір темада видео түсіре берсем, кейде жазады басқаша түсіріңізші. Мысалға, макияж туралы көп түсіріп кеттіңіз, ошандай надоел болды деген сияқты. Және де ең соңғы зат. Мынадай роллер. Көрген болатын шығарсыздар. Осы қазір көп инстаграмда да мынадай бетке крем жағады да, осымен мынау күшті мұздай, мынау қатты тас, білмеймін, нефрит па, бірақ нефрит емес шығар, өйткені нефрит, қателеспесем, ол қымбат тұрады. Мынау кәдімгі типлай ауыр салмағы бар. Осылайнан крем жағасыз да, бетіңізді былайнан сипалайсыз, әртүрлі әжімдерден дейді, білмеймін. Енді алдым, әлі қолданып көрген жоқпын, шын айтсам. Мына жағы кішкентай, мынадай кішкентай жерлерге солай деп ойлаймын. Және сіздерге жасап көрсем болады. Осылайнан чик, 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 чик. Болды осы соңғы зат. Жалпы енді қазір видеолар
жаңа мен айтқандай ұзақ бір дайындалмай тез түсіре салуға болатын, және реквизиттары да ондай көп емес. Және менің осындай алдағы түсіретін косметология туралы, спа-салон, визажист, осындай видеоларыма қалай қарайсыздар? Бірақ грубый қылып түсірмей ақ қояйыншы, ренжімесеңіздер, жай ғана мейірімді болып. Өйткені грубый болу сондай бір қиын, білмеймін. Ойлану керек, қандай бір жаман сөздер айту керек деген сияқты, шамалы күлкілі қылып та істеу керек оны бір жағынан. Сондықтан да осындай бүгінгі видео, білмеймін сіздерге қалай болатын, шамалы триггер болды ма, болмады ма. Және звуки рук мүмкін алдыда тағы түсірермін, егер сіздер қаласаңыздар, әрине. Жалпы осы көп рахмет, мені жоғалтпаңыздар.